Алматыда бір түнде футбол мерекесі орнады. Қала көшелері думанға толып, стадионнан шыққан адамдардың қуанышында шек болмады. Қайраттың жеңісін әнмен жеткізіп, жарыса сүйінші сұраған жанкүйерлер мәре сәрегейге бөленді. Бұл бекер емес, алматылық команда өз тарихында тұңғыш рет Чемпиондар лигасының топтық кезеңіне жолдама алды. Кеше түнде өткен шешуші ойында Қайрат шотландиялық Селтикті пенальти сериясында тізе бүктірді. Алматы стадионында ине шаншар орын болмады. Билет жетпеген жанкүйерлер ойынды сырттан тамашалап, Қайратқа қолдау білдірді. Негізгі уақытта екі команда тең түсті, экстра таймда да есеп ашылмады. Пенальтиге келгенде жанкүйерлер демін ішіне тартып тына қалды. Шешуші сәтте қақпашы Темірлан Анарбеков 3 сейв жасап, команданы Еуропаның басты додасын алып шықты. Осылайша көптен күткен қарымта ойын пенальти сериясында 3-2 есебімен аяқталды. Ойын керемет, өте керемет. Жақсы деңгейде өтті. Текетіріс жақсы болды. Пенальтиді алып шығатын барлық сенді ғой, 130 минут ағада бекер тұрған жоқпыз. Алтықты, мадес. Даусымды сұрып айтып алдым. Қазақ еліне осындай мейрамға келгенде үлкен рахмет. Қайрат алға! Бұл жеңіс тек клуб үшін емес, қазақстандық футбол үшін үлкен жетістік. Енді Қайрат командасы Чемпиондар лигасының топтық кезеңінде ойнайды. Еуропаның үздік командалармен бір алаңда бақ сынайды. Сонымен қатар Қайрат кешегі ойын үшін УЕФА тарапынан ең аз дегенде 18,62 миллион евро сыйақы алады. Керемет! Чемпион, Қайрат чемпион! Біз екінші таймда кірілу көрдік. Күшті, өкінбейміз. Жұмысты бәрін тастап келдік. Бүгін қазақ еліне жеңіс сыйлаватқан Қайрат ұжымға көп алғысымды айтамын. Қазақ елі футбол жасай берсін. Жеңістен кейін әлеуметтік желіде Темірлан Анарбековтың жұлдызы жанды. Небәрі 21 жастағы қақпашы Селтик паркте бас қақпашы Александр Заруцкий жарақат алған соң алаңға шыққан еді. Иненің көзіндей ғана мүмкіндікті мүлт жібермей елдің үмітін ақтады. Бір түнде оның парақшасына 52 мыңнан аса жанкүйер қосылды. Ал УЕФА ресми түрде Анарбековты матчтың үздік ойыншысы деп таныды. Ойын өте тамаша және әсерлі өтті. Біздің варатардың арқасында осындай үлкен жеңіске жеттік. Бүкіл Қазақстанда осы үлкен жеңіспен құттықтаймын. Бәріңізге құтты болсын жеңіс. Өте қуанышты көңіл күйде болдым. Әсіресе пенальтиден 2-2 болып отқан кезде өте қатты көңіл күйде болдым, қуанышты. Осылайша Қайрат өз тарихында тұңғыш рет Чемпиондар лигасының топтық кезеңіне шықты. 28 тамызда жеребе тартылады. Қайраттың қарсыластары арасында Реал Мадрид, Бавария, Манчестер Сити немесе Ювентус секілді клубтар болуы әбден мүмкін. Алуа Ералықызы, Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, 24 KZ, Алматыдан.